Қайырлы кеш, қадірменді көрермендер. Эфирде «Жұлдызды кеш» бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Тілі Университетінің журналистика факультеті, екінші курс студенті Алтынай Абай Алмасқызы. Арнамызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, керемет. Рахмет. Енді алғашқы сауалымды өзіңіздің балалық шағыңызға саяхат жасаудан бастасақ деп отырмын. Байқасам, өте ерке болып өскен секілдісіз. Оған не себеп? Әрине, әрбір адамның жүрек түкпірінде жатқан балалық шағындағы кішкентай ғана естелік болады. Ол естелік оның өсер жолына әсерін тигізеді. Мен әжемнің алғашқы немересі, алғашқы қуанышы болғандықтан әжемнің тәлім тәрбиесін алып өстім. Әжем мені еркелетіп, әлпештеп, білмеген нәрсемді үйретіп, тура жолды нұсқап, осындай дәрежеге жетуіме арқау болған кісі. Рахмет. Енді өмірде әркім өз арман мақсаттарына жету үшін белгілі бір тұлғаны идеал тұтады. Сіз кімге қарап бой түзейсіз? Өмірде әркімнің өзін идеал көретін, пір тұтатын адам болады. Сол секілді менің өмірде бой түзейтін адамым бар. Ол Бисен Құранбек, Қазақстан ұлттық телеарнасының айтуға оңай бағдарламасын, қазіргі қарекет бағдарламасының жүргізушісі. Өзекті тақырыптарды шешіп қана қоймай, бағдарлама барысында халықтың мұңын мұңдап, сол мәселелерді шешуге атсалысады. Журналистика саласы өте ауыр да қиын сала болып табылады. Яғни бұл маман иелерінің арқалағаны алғыс, жегені жантақ. Яғни бұл маман иелер әрқашанда ізденісте, танбай еңбектену қажет. Қазірде білімдар ретінде бұл салаға қандай үлес қосып жатырсыз? Жалпы журналистика саласы бір ғана мамандықты игеруді талап етпейді, ол көптеген мамандықтарды меңгеруді талап етеді. Журналистика маман иесі барынша шапшаң, өжет, білімді болуы қажет. Жалпы төртінші билік өкілі журналист болғандықтан ол халыққа ақпаратта мейлінше дұрыс тарата білуі қажет. Менің қазіргі таңда осы журналистика саласына үлес қосып жатқан өзімнің тәжірибем деп айтсам болады. Себебі мен осы жақын арада Қазақстан ұлттық телеарнасына, Елден хабар бағдарламасына өзімнің алғашқы репортажымды жібердім, және оны эфирден көрдім. Көру барысында өзімнің кемшілік тұстарымды көрдім. Болашақта ол қателіктерімді қайталамаймын деп ойлаймын. Және де мақалалар жазу үстіндемін. Мақалаларымды халықаралық, қалалық, облыстық газеттерге берудемін. Болашақта жақсы маман иесі болады деген ойдам. Енді кішкентай кезімізде барлығымыз армандадық, қиялдадық, белгілі бір нәрсеге жетсек екен деп өстік. Енді бала Алтынайдың қиялындағы арманы қандай еді? Әркімнің өзін алға қойған мақсаты, арманы болады. Мен арманымды кішкентай кезімде қиялымда асырдым десем де болады. Себебі мен теледидардан журналистердің халыққа ақпарат беріп, керекті мағлұматтарды таратқан көргенімде қатты қызығатынмын. Соны көзімді жұмып алып, қиялымда жүзеге асыратынмын. Мен де осындай халық адамы болсам екен деген оймен көзімді жұмып алып, қиялымда теледидардан өзімнің сұхбат беріп отқанымды көретінмін. Ал қазіргі таңда осы арманым жәймендеп орындалып келе жатқан секілді. Бүгін ең алғашқы сіздермен сұхбатым. Арманымның ең алғашқы бастауы. Өмірге алғаш рет жасап жатқан қадамдарымның бірі деп жатырсыз ғой сұхбат беру барысында. Яғни бұған себепкер болғанымызға біз өте қуаныштымыз. Енді келесі сауалым сізге: қазіргі қоғам ақпарат ғасыры. Яғни бұл жерде күресуден бұрын жүріп өтудің өзі көптеген қажырлы еңбекті қажет етеді. Яғни виртуалды әлем сіздің санаңызда қандай орынға ие? Қазіргі заман ақпарат ғасыры болғандықтан әрбір адамның қолында бір-бір ұялы телефонда сайттар желісі бар. Сол сайттар желісі арқылы адамдар әлеуметтік желіде өзінің ақпараттарын халқымен бөлісе алады.
ақпараттандыру заманы болғандықтан, теледидар болсын, ноутбук болсын, ялы телефон болсын, әрбір ақпараттандыру құралында қалықты құлақтандыратын өз желілер бар. Бірақ әлеуметтік желілердің жақсы да жаман жағы бар. Кез келген нәрсенің жалпы жақсы да жаман жағы болады ғой. Сол себепті оның жақсы жағын алу әр адамның өзіне байланысты. Алтынай, енді сіздің пікіріңізше, журналистер аз сөйлеп көп оқығаны дұрыс па? Әлде көп сөйлеп ақпараттан ада болғаны жөн бе? Бұл ретте мамандығыңызға байланысты қандай журналистерді үлгі тұтасыз? Жалпы журналист 4-ші билік өкілі болғандықтан, ол барынша сөзшең, оқымысты болуы қажет. Жалпы журналистика мамандығы озбырлықты, білімділікті талап етеді. Үлгі тұтатын журналистім Дана Нұржігіт, ол Дара жол бағдарламасын жүргізеді. Атына заты сай бағдарламада үлкен қоғам қайраткерлерінің, халық адамдарының өзінің еңбек жолына қалай жеткені, қалай тер төккені туралы айтылады. Дана Нұржігіт қызынан алар үлгім мол деп білемін. Рахмет, енді естуімше бойыңызда ақындық қасиет бар екен. Екінің біріне беріле бермейтін мұндай қасиет бойыңызға кімнен берілген? Жалпы менің арғы атам Абан атам, қазір жасы 90-ға келген, өлең жинақы бар, мақалалар жазып тұрады, сол кісінен қаныма сіңген деп ойлаймын. Жалпы шабыт ойламаған жерден келетін дүние болғандықтан, жалпы өз басым жазба ақыны болғандықтан, қаролеңді қара қалам мен ақпарағыма шертіп тұратын жайым бар. Байқасам, бүгінгі бағдарламамызға өзіңіздің кітабыңызды алып келген екенсіз. Бұл қашан және қандай тақырыпта жарыққа шыққан? Өзімнің бойымдағы талантымды 6-шы сынып оқып жүргенімде байқағанмын. Жалпы сол кезден бастап қаролең шығаруды әдетке айналдырдым. Жалпы бұл кітабым 2015 жылы «Бақыт бесігі» деген атпен Астана қаласында жарыққа шыққан. Бұл кітабының шығуына өзімнің әпкем Айнұр Серімова көмектескен. Ол кісіге айтар алғысым мол. Енді осы жыр жинақ кітабынан бір өлеңімді сіздерге оқып берсем. Әрине. Қабыл алыңыздар, асыл білім. Қазаққа бір керегі асыл білім. Ізгі жолға басталар жаңа ғылым. Жүректерден жол табар ойың болса, жетерсің сен бақыт деген күйге бір күн. Білім үшін, білу үшін жаралғаның, қиындықтан құтылып нәр алғаның. Адалдықты біліммен ұштастырсаң, дүниеге кірпіш болып қаланғаның. Мұғалімдер үйретер білім сырын, ұғынсаң сол кенішті артар құның. Жаңылмай, бұл өмірден өткін келсе, талпыныспен бағындыр білім шыңын. Білім болса, жадыңда бақтың ол. Білімдінің өмірде болар жолы. Тәртіпте, ақ ниетте, ақ көңілде, сап білімнің арқасы. Ұғын сырын. Рахмет, өте керемет. Енді келесі сұрағым. Жалпы ақындық өнер өшпейтін, өлмейтін өнер. Мұндай талантты, мұндай өнерді өшіріп алмау үшін не істеу қажет? Шабыт деген жалпы ол айтып келмейді, ол ойламаған жерден келеді. Мен өзім жазба ақыны болғандықтан, мен ойланып отырып шығарамын өлеңді. Шабыт қай кезде келеді? Ол қатты мұңайған кезде, немесе бір қатты қуанған кезде келеді. Тіпті ұйықтап жатқан кезде келеді. Шабыттанған кездегі ойыңа түскен өлеңді ақпараққа қаламмен шертіп алмасаң, оны өшіріп алу мүмкін. Жалпы ұмытып қалу мүмкін. Бұл бойымдағы талантымды өшіріп алмау үшін мен көп еңбектенуім қажет деп ойлаймын. Негізінде адам бойындағы талант 2% құрайды, қалған 98% еңбекті, шеберлікті қажет етеді. Сондықтан барынша маңдай терімді төгіп, ұлы ақын жазушылардың қаролеңін оқып, солардың бізге тастаған өсиетін, бізге қалдырған қара өлеңдерін оқу жолында өзімнің талантымды ары қарай арттырсам, солай бекке жетем деп ойлаймын.
Рахмет, енді біздің жұлдызды кеш бағдарламасының сауалдарына көңіліңіз тола ма, алып қосарыңыз болса. Жалпы жастарға арналған жұлдызды кеш бағдарламасын жиі көремін. Бұл бағдарламада менің байқауымша көбінесе кез келген мамандық иегерлерінің сол мамандығына жету жолындағы еңбегін, жеткендегі жетістігі талқыланады. Бұл бағдарламаға менің қосар ұсынысым шет жақта қалып кеткен ауылды маңдағы тұрғындардың, сол тұрғындар арасындағы өнерлі азаматтар мен азаматшалардың осындай эфирден көрініп, өзінің бойындағы талантын көрсетесіздер деп ойлаймын. Алтынай, уақытыңызды бөліп келіп берген сұхбатыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Көрермендер қауымына айтарыңыз болса. Ардақты да аяулы қымбатты аналардың, осы жақында ғана 8 наурыз халықаралық аналар мерекесі өтіп кетті. Сол өткен мерекеге орай өзімнің қара өлеңімді ұсынсам. Әрине. Жаным ана, жарық дүние көрсеткен баршамызға, қорған болған демеушіміз жанымызда, көп жақсыны үйреткен бар уақытта, аналардың ардақтысы жаным ана. Бұл ғаламның кереметі теңгелмейді, өзіңізде ең сұлу ғажап жанға, көңілімнің айнасы жыр керуені, баға жетпес байлығым асылана. Орны бөлек керекше қадірлімсіз, Алланың берген сыйы баршамызға, бақыттың кілтін ашқан қазынамсыз, мәңгі жаса мейірбан алтын ана. Қайғы мен қуанышта бірге болған, мұңаймашы ешқашан шыңғасамға, бауыр етің балаңды еркелеткен, дауысыңыз балдай тәтті аяулана. Самсап өткен табиғаттың самалындай, хош иісі аңқыған орны дара, көктемгі жайлаудағы қызғалдақтай, қорғызындай құлпырған жанымана. Таңға жайып бұл өмір арқашанда, сіздей нұрлы қасымда шуақ барда, болмысыңыз, бейнеңіз барлығы да, жүрегіме ең жақын жанымана. Рахмет, өте керемет, қаламыңыз ұштала берсін. Қадірменді көрермендер, осымен бағдарламамыз соңына жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық қазақ тілі университеті журналистика факультетінің 2-курс студенті Алтынай Абай Алмасқызы. Бүгінгі бағдарламамызға мынадай кереметтей ғимаратымен қолдау білдірген Евразия қонақ үйіне алғыс білдіреміз. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.